Жер түсінбей жатқан шығар, мынау не су деп. Мына не қылған жаңбыр, вода барба болып жатыр мына жақта. Міне, вода барба. Жер түсінбей жатқан шығар, мынау не қылған су деп. 5 жылдан бері жауып жатқан ғой. Міне, міне, сулар. Міне, мыналарға енді адыраспан жақсы шығатын шығар. Осы кезде көлікте болмаса жаяу үйіне қайтып бара жатып, табиғаттың аясында кетіп бара жатқандар қандай деген табиғат. Жаяу жүру. Мынаға бір балық аулауға болады ертең. Халық ішінде жүр. Отырған қазақ еліне сіздерді Қазақ радиосы жүріп жатыр. Жұмыстан қайттым дейді, қоғамдық Жұмыстан көлікте дейді. қайттым. Керемет, қоңыр тәнті болып, әдемі әуезді ән тыңдап.